Израиль мен Германия шамамен 4 миллиард еуроға қорғаныс келісімін жасамақ. Ашығын айтқанда, Германия Израиль мен АКШ бірлесе жасап шығарған ерол үшін жүйесін сатып алмақшы. Вашингтон бұл ұсынысты мақұлдады. Енді осы жылдың соңына дейін курс тарап келісім шартқа қол қою тиіс. Ал құрылғы 2025 жылы жеткізілмек. Израильдің қорғаныс министрі Йоав Голландтың сөзінше, бұл салада соңғы уақытта жасап шығарылған ең озық жүйе. Ол Германияның қауіпсіздігіне кепіл болады. Ерол үшін 100 метр биіктікте пышату нысаналардың қозғалысына тосқауыл болып, баллистикалық зымырандардың көзін құрту үшін қолданылады. Берлин осы жүйеге Ресей, Украинаға басып кірген соң қызығушылық білдіре бастапты.